Қазіргі уақытта Жарма ауданында коронавирус жұқтырған науқастар жоқ. Бұл туралы аудандағы орталық аурухана қызметкерлері мәлімдеді. Дегенмен ауданда коронавирустық инфекцияның алдын алу шаралары жүргізілуде. Атқарылып жатқан жұмыстардың бірі инфекциямен ауырып жазылған тұрғындарды иммундық плазма доноры болуға шақыру. Қазірдің өзінде аудан бойынша 31 адам донор болып, 93 қан плазмасы дайындалған. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Жарма ауданда коронавирустық инфекцияның алдын алу шаралары күшейтілген. Санитарлық талаптардың қатаң сақталуы жергілікті атқарушы биліктің бақылауында. Ауданда COVID-19-ды болдырмау мақсатында инфекциямен ауырып жазылған тұрғындарды иммундық плазма доноры болуға шақыру жұмыстары белсенді жүргізілуде. Ал иммунды плазма адам ағзасында инфекцияға қарсы антиденелер қалыптастыратыны белгілі. Аудандық аурухана дәрігерлерінің айтуынша, қан тапсыруға ниет білдірушілердің қатары артып келеді. Қазірдің өзінде аудан бойынша 31 адам донор болып, нәтижесінде 93 қан плазмасы дайындалған. Яғни бір адамнан алынған қаннан плазманың 3 дозасы әзірленеді. Біздің медициналық қызметкерлердің тарапынан осы Жарма ауданында коронавируспен ауырған адамдар арасында түсіндірме жұмыстар жүргізіліп, яғни иммунды плазманың не үшін және иммунды плазманың доноры бола алатыны туралы түсіндірме жүргізіп, Өскемен және Семей қаласында қан орталығына жаңағы жолдап жатыр. Қан доноры боламын деушілер облыс орталығы мен Семей қалаларындағы қан орталықтарына жіберіледі. Донорлардан алынған плазма дозалары осы орталықтарда әзірленіп, аудандық ауруханаға беріледі. Сол жерде және Өскемен мен Семей қаласында қан орталығында қосымша қан тапсырып және сараптамадан өтіп, сол жерде және науқастар иммунды плазма доноры бола алатыны не бола алмайтыны туралы анықталады. Біздің медициналық қызметкерлердің тарапынан осы жұмыс ары қарай жалғасын табады. Пандемия кезінде Жарма ауданы бойынша қауіпті індетті жұқтырған 436 науқас тіркелді. Оның ішінде 81 адамда аурудың клиникалық белгілері анықталса, 355 науқас симптомсыз түрімен ауырған. Аудан әкімшілігі мен денсаулық сақтау саласы қызметкерлері тұрғындардың қауіпсіздігі мен денсаулығын қамтамасыз ету мақсатындағы жұмыстарды алдағы уақытта да жалғастыруды көздеп отыр. Бердібек Қарымбай, Семей телеарнасы.